Ассаламу алейкум, қадырлы көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. 20 жыл бойы тұрғындары 10-шы қабатқа жаяу көтеріліп келген көп қабатты тұрғын үйге мемлекеттік бағдарлама аясында жедел саты орнатылды. Қазақ география қоғамының қолдауымен Қарағандының жас тарихшылары танымдық экспедицияға қатысуда. Экспедицияның мақсаты алаш қайраткері Әлихан Бөкейханның өмірі мен еңбек жолымен танысу. Қала тұрғындары Шахтер стадионында спорттың үш түрінен өзара бақ сынасты. Дүбірлі дода Астана күніне арналып ұйымдастырылды. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Құрылысшылар даңғылы бойындағы бірінші үй тұрғындарының базынасы ақыры билік басындағылардың құлағына жетті. 10 қабатты үйдің тұрғындары 20 жыл бойы жоғарғы қабаттарға жаяу көтеріліп келген. Бұл әсіресе қарттарға үлкен қиындық туғызған. Себебі саты санап жоғарғы қабатқа көтерілу қарт адамдар үшін қиямет қайыммен тең болатын. Ал жақында бұл мәселе шешімін тапты. Аймақтарды дамыту 2020 мемлекеттік бағдарламасының бар екенін естіп білген жұртшылық оны пайдаға асырамыз деп отыр. Толығырақ тілші репортажында. Зоя Леонидовна мына үйде 30 жылдан бері тұрып келеді. Соңғы 20 жылда жедел сатының жоқтығы қарияға қиын соқты. Себебі оның пәтері 7-ші қабатта орналасқан. Күн сайын жаяу көтеріліп түсу оған оңай емес. Сатыға көтерілген сәттен бастап баспанасына жеткенге дейін 15-20 минут уақыт жұмсайды. Оның үстіне денсаулығы да сыр бере бастаған кейуана басқа зейнеткерлерге қарағанда таза ауаға сирек шығады. Ал енді мемлекеттік бағдарлама көмегімен бұл қиындықтардың барлығы да артта қалмақ. Тіпті Зоя Леонидовнаның өзі жедел саты орнатуға мұрындық болған бастамашыл топтың өкілі енді ай сайын зейнетақысының 1800 теңге жеделсатыға төлеп тұратын болады. Мамандандырылған атқарушы үйім болса, бағдарлама бойынша пайсыз бөліп төлеуді қарастырып отыр. В нашем подъезде проживают все категории. Біздің подъезде қарттарды, жүкті әйелдерде, балаларда, мүгедектерде тұрады. Осы уақытқа дейін барлығымызды тек бір ғана мәселе толғандырып келді. Ол жедел сатының жоқтығы еді. Енді міне мемлекеттік бағдарлама бойынша бұл жағдай шешімін тапты. Біз ризамыз. Ал Нұрғазы Матай бұл үйге кейіннен көшіп келген 3 жылға жуық жедел сатының зардабын тартып келеді. Мені қойшы, аяғыммен жүріп тұрам, ал бәйбішеме обал. Оның жай саты мен 4-ші қабатқа көтеріліп, жаяу түсетін дәрмені жоқ дейді қария. Сондықтан бастамашыл топқа қос қолдап қолдау көрсеткендердің бірі Нұрғазы Мақтабеков. Менің бәйбішем аяғынан жүре алмайды негізі. 4-ші этажда тұрсақ та лифт керек болды. Сондықтан осы мемлекеттік программа байланысты, осы инициативный группа дейді ғой, соларға қосылып, бірінші қол қойып, келісім шарттарға жүгіргенім біреуі мен. Жедел сатыны сынап көруге қарияның көршілері де жиналды. Олардың барлығы жедел сатыға мініп, оның жүк көтеру салмағын тексерді. Айтуларынша ешкімге де күштеп ақша төлеттірмек ойлары да жоқ. Ал жедел сатыны жөндеуге үйдің барлық тұрғындары да бір ауыздан өтініш білдірген. Осы бағдарлама бойынша тұрғындар 15 жылға пайызсыз ақша алып, осы лифттарды бәрін ремонттап алып, сосын 15 жылдың ішінде қайтара алады. Соңғы жылдары мемлекеттік бағдарлама көмегіне жүгінген облыс тұрғындарының саны артып келеді. Алайда барлығы да көңілдегідей орындалған емес. Көзге ұрып тұрған ақаулар мен кеткен кемшіліктерді жөндеуден бас тартқан немесе жұмысын шала бітіріп, ізін суытқан мердігерлер де кездескен. Ал қазір бұл жүйе кейінге қалдырылды. Тұрғын үйлерге қатысты жұмыстың барлық түрлері, оның ішінде шатырдың жөнделуі, есік, терезе, жеделсаты осылардың барлығында мердігерлер бекітеді. Жұмыстан қандай да бір ақау табылған жағдайда олар өз қаражаттарына жөндеуге міндетті. Кепілдік 3 жылға беріледі. Оның үстіне жұмысқа кететін қаржы жоспар толығымен орындалғанда ғана беріледі. Ал бұл мердігерлердің халық қаражатын қалтаға басып, қашуларына мүмкіндік бермейді. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Оңтүстік шығыс ауданының халқы 30 жыл бойы жаңбыр суының зардабын тартып келген. Атап айтсақ, орбита 1 тұрғындары су ағарлардың дұрыс орналаспағандығынан жауын шашыннан кейін шалшық кешіп жүрген шашағандықтарын айтады. Қалалық әкімдік халықтың мәселесін шешуге кірісті. Мұнда жаңадан асфальт төселіп, дұрысталған суағарлар желісі орнатылды.
Аталмыш мәселеге байланысты Арбита ауданы тұрғындарының шағымы бүгін ғана пайда болған жоқ. Ішкі орамдардағы суағарлардың жарамдылық қызметі әлде қашан өтіп кеткен. Салдарынан шағын ауданның халқы жаңбырлы күндері тобықтан су кешуге мәжбір. Ол-олма батпақ пен шалшықтың мүмкіген исі де бүкіл ауданды алып кетеді. Ал көлік жүргізушілер болса су ішінде машина нөмірлерін жоғалтып жатады. 30 жыл бойы назардан тыс қалған ауданға биыл билік өкілдерінің көзі түсті. Ағымдағы жылы қалалық әкімшілік мамандары тұрғындардың арыз шағымдарын қарап шығып, бірінші кезекте аталмыш участоктың мәселесін қолға алды. Потом попытались найти. Суағар мәселесі де шешілді. Әрине, қазіргі су құбырлары әбден ескірген, сондықтан оны жаңарту әзірше мүмкін емес. Біз көше суларын басқарнаға, яғни приканальная көшесіндегі суларға бұратын болып шештік. Осыған байланысты геодезиялық жұмыстар толығымен жүргізілді. Аудан тұрғындарының жасалған жұмысқа көңілдері толды. Алайда жұмыс орнында шашылып жатқан құрылыс материалдарын жұмысшылар жинап алып, істе соңына дейін жеткісе екен дейді. Енді тұрғындар өздеріне ешқандай да жауын шашының кесірін тигізбейтінін жақсы біледі. Вот на этот участок сколько я здесь? 32 года. Мен осы ауданда 32 жыл бойы тұрам. Міне мына участокты үнемі су басып жатады. Бұл жерден өту мүмкін болмайтын. Ал көліктер болса тоқтап қалып жататын. Енді міне жақсы болды. Айналып жүрудің де қолқаны атқан сасық исті де айналып өтудің қажеті жоқ. Жөндеу жұмысы кезінде басшылық қауымына көпшіліктің айтар өтініштері де аз болмады. Мәселен, жаяу жүргіншілер жолағын салып, қоғамдық көліктер тоқтайтын қалташықтарды жөндеп, көше тәртібін қалыптастыруды сұрады. Қазір жөндеу жұмыстары әлі жүріп жатыр. Алдағы аптада аяқталады деп жоспарлануда. За счет небюджетных средств. Бұл жерге бюджет қарсы тартылған жоқ. Қаламыздағы жол жөндеу ұйымдары мәселені шешуге көмектесті. Біз бұл жердегі пайдаланған бордюрлардың өзін басқа учаскелерден қалған жөндеу жұмыстарынан әкелінді. Яғни біз азаматтардың жөндеу жұмыс кезінде айтқан өтініштері мен талап тілектерін барынша ескердік. 30 жыл бойы қордаланған мәселе әйтеуір шешімін тапты. Билік өкілдері жақында ауданның бір бөлігін көгалдандырамыз деп уәде берді. Меруерт Балкеева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әлейханның ізімен, дәл осындай атаумен жас тарихшылар Қазақтың ұлы тұлғасы Әлейхан Бөкейханның өмірімен еңбек жолын зерттеу мақсатында экспедиция ұйымдастырды. Аталмыш бастамаға Қазақ география қоғамы қолдау көрсеткен. Экспедиция Әлейхан Бөкейханның туған жері Ақтоғай мекенінен бастау алып, көршілес Ресей мемлекетінің астанасы Мәскеуде аяқталады. Зерттеушілер шаһарымызға келіп, Қарағанды мемлекеттік университетінде баспасөз конференциясын өткізді. Кездесуде арнамыздың тілшілері де болып қайтты. Тұлғатану ғылыми зерттеу орталығында өткен баспасөз конференциясының басты мақсаты Әлейхан Бөкейханның 150 жылдығына билік пен халықтың назарын аудару. Осы аталмыш зерттеу орталығында Әлейхан Бөкейханға арнап түрлі айтулы шара өткізген. Кездесуге жиналған зерттеуші ғалымдардың жандарына батқан жайт Әлейхан Бөкейханның 150 жылдығы ЮНЕСКО көлемінде тойланып жатса да, өз туған жері Сарыарқада халықаралық көлемде ешқандай шараның өтпеуі. Өзі кешегі Шыңғыстың тұқымы, өзі қанның тұқымы, Кенесарының тұқымы бола тұра қазақ халқының мүдесін ойлаған мұндай тарихи тұлғалар сирек кездеседі. Сондықтан да Әлейхан Бөкейханның 150 жылдығы тойлану керек. Оның ішінде ЮНЕСКО тойлап жатқанда арқа жеріндегі өзінің туған жерінде оның атақты халықаралық конференцияның өтпеуі менің жанымды ауыртады. Қазақтың большевиктерде қақысы кетті, большевиктерде ары кетті, намысы кетті, тілі кетті, жері кетті. Олай болса, сол большевиктердің өкілі Ленинген көше бар Қарағандыда, Әлейхан Бөкейханға көше жоқ. Октябрь қанды революциясы төңкеріс болып Қазақты қырды. Октябрь ауданы бар, неге ол Әлейхан Бөкейхан атындағы аудан болмасқа? Қазақ география қоғамының қолдауымен ұйымдастырылған зерттеушілер тобы өздерінің жұмыстарын ұлы тұлғаның туған жерінен бастады. Ақтоғай жерінде болып Әлейхан Бөкейханның жақындары жатқан зиратқа барып, жергілікті тұрғындармен жүздесті. Әлейханның ізімен атты зерттеу жұмысы барысында тұлғаны жас ұрпаққа қандай болғанын таныстырып, барған жерде Әлейхан Бөкейхандай қазақты дана адам болғандығы насихатталуда. Жас зерттеушілер Әлейханның туған жерінен топырақ алып, оны Ресейдегі зиратына апарып салуды өз парыздары деп санайды. Тәуелсіздіктің қадірін білмейтін жас қазақтар бар. Қарабалтасын салып алып шетелге қашып жатқан жолдастарымыз жоқ емес. Ал осыларға мысалы Әлейхан Бөкейхан сияқты Еуропа өз көзтірісінде мойындаған Санкт Петербург масондық мүшесі болған ол еврей ұлтты мойындаған қазақтар көп емес. Еуропада совет үкіметі кезінде Мұстафа Шоқаймен бірге өмір сүретін мерседес мініп жүретін Әлейхан болуы мүмкін еді. Бүкіл бас қарабасының қамынан бас тартып осы қазағым елім деп еңіреп кеткен азаматты ресейлік жерде осы жүрген жерде соны біз
ісін айтушын бар жатымыз. 6-шы шілдеде бастау алған экспедиция жұмысы 21-ші шілдеге дейін жалғасады. Осы аралықта зерттеушілер Алихан Бөкейханның аяғы тиген жерлердің барлығында боламыз деп жоспарлауда. Атап өтер болсақ, Ақтоғай, Қарқаралы, Семей, Омск, Петербург, Самара, Орынбор және сапарларының соңы Мәскеуде ұлы тұлғаның зиратында аяқталады. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, 1-ші Қараған телеарнасы. Дәл қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, бірінші Қарағандар арнасымен бірге болыңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Аймағымызда кісі өлімі жиілеп кеткен. Қылмыстың бұл түрінің көпте орын алуы алкогольді ішімдікке мас болғандардың бірін-бірі пышақтауынан алдыңғы орынға шыққан. Мамандар ас үй пышағының қылмыстың негізгі құралы болып отырғандығын алға тартуда. Сондай-ақ адамдарға шабуыл жасау да тыйылмай отыр. Кісі өлімі қылмыстарынан кейінгі екінші орынды еленген қарақшылық шабуылдарға әдетте қарт адамдар жиі ұшырайды екен. Қорғансыз қарттардың қарсыласпайтын білетін қарақшылар еркінсіп кеткен. Осы және басқа да мәселелер туралы мамандандырылған ауданаралық сотта өткен брифингте мәлім болды. Сондай-ақ сот ісі тәжірибесінде есірткі сатумен айналысатындар да жиі кездеседі. Алайда заңсыз сауданың тек тұтынушылары ғана сотқа тартылып, ірі делдалдары жазасыз қалатын жағдайлар жиі кездесіп жатады. Олар қоғамның қансорғыштары дейді мамандар. Жақында Тәжікстаннан үлкен көлемде есірткі тасымалдаған анаша сатушылар қолға түсті. Қазір сотқа дейінгі тергеу істері жүргізілуде. В основном сот ісі негізінен жеке тұлғаларға қатысты фактілерді тергеуден бастап, заңсыз есірткі сатумен айналысқандарды құрықтап, қылмыстық кодекске сәйкес жаза кеседі. Бұл біздің тәжірибемізде жиі ұшырайтын жайт. Ал кәмелеттік жасқа толмағандарға зорлық көрсету фактісі де алдыңғы орынға шыққан. Соңғы кездері сот ақпаратында мұндай істер жиі кездеседі екен. Үлкен қалалардың өзін былай қойғанда шағын елді мекендерде де қылмыстық істер белең алып жатыр. Мәселен, Шет ауданының тұрғыны 6 жастағы баланы пышақпен қорқытып зорлап кеткен. Ал қолға түскен қылмыскерге сот үкімі 7 жылға қатаң режимде бас бостандығынан айыру жазасын кесті. Одан бөлек терроризмге байланысты оқиғалар да қылаң беруде. Соңғы жарты жыл ішінде сот төрағалары 115 адамға қатысты 85 қылмыстық істі қарап шықты. Оның ішінде 108 адамға қатысты 81 қылмыстық іске сот шешімі шығарылды. Ал 7 адамға қатысты 4 сот ісі қосымша тергеуге жіберілді. Облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының төрағасы Шәріп Сейсенбаевтың айтуынша, алқабилер соты үлкен күрделілікпен ерекшеленеді. Мұндай отырыстар жақсы дайындықпен қаржылық шығынды да талап етеді. Ағымдағы жылы алқабилердің қатысуымен 10 адамға қатысты 3 қылмыстық іс қарастырылған. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 8-ші маусымнан бастап еліміз бойынша ішек ауруларының алдын алу айлығы өтуде. Октябрь аудандық тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасы да әр жыл сайын аталмыш акцияны өткізіп тұруды дәстүрге айналдырған. Бұл жолы мектепке дейінгі бүлдіршіндерге мектеп жасындағы балаларға арнап ішек ауруларды алдын алу жолдары түсіндірілді. Ішек инфекциялары бұрынғы заманнан бері кір қолдың ауруы деп аталып келді. Бұл дертке салақ адамдардың жиірек шалдығатындығы дәлелденген. Ішек ауруларының алдын алу үшін тағамдардың жарамдылық мерзіміне сапасына қарап алу керек. Мамандар инфекция қолдың кірі, ластанған су мен сапасыз азық түліктер арқылы адамның ішкі құрылысына түсіп көбейетіндігін айтады. Сол себепті де ақ халаттылар ауырып еміздегенше ауырмаудың жолын іздеуге кеңес береді. Осы ішек инфекциясының негізі бас көтеретін мезгілі жаз уақыт болғандықтан біздің мекемеде де осы Октябрь аудандық тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасында айтулы шаралар өтіп жатыр. Осы біздің мекемеде балабақша қызметкерлерімен жеке кәсіпкерлермен осы ішек ауруының алдын алу мақсатында семинар өткізілді. Спорттық жаңалықтармен аяқтайық. Астана күніне орай шаһарымызда спорттық ойындардан жарыс өтті. Мереке қарсаңында осы айтулы шараны ұйымдастырған қаламыздың спорт бөлімі. Шахтер стадионында өткен осы додада қатысушылар спорттың үш түрінен бақ сынады. Спорттық ойын алаңында тілшімізде болып қайтты.
Ел ордамыздың күніне орай имдастырылған шарада қатысушылар үш түрлі спорт түрінен бақсынады. Жарыс күні ашылу салтанатымен басталды. Шахарымыздың әр білім ордаларынан келген қатысушылар жақсы дайындықпен келгендерін ойын барысында көрсете білді. Всех жителей Республики Казахстан. Бүгінгі мерекемен барлық қазақстандықтарды құттықтаймын. Осы айтулы мереке аясында бізде түрлі спорттық ойындар өткізіп жатырмыз. Тағы да барлықтарыңызды мерекемен құттықтаймын. Футбол мен стритбол жарысы жас өспірімдер арасында өткізілсе, шашки сайысы үлкендер арасында өтті. Ұйымдастырылған шараның басты мақсаты жастарымызға салауатты өмір салтын насихаттау болып табылады. Әр сайысқа 5-тен астам команда қатысты. Айтулы шараға Қарағанды қаласының спорт бөлімі мұрындық болып отыр. Осындай спорттық ойындар арқылы біз жастарымызды салауатты өмір салтына шақырамыз. Осы қала күні мен барлық еліміздің тұрғындарын мерекелерімен құттықтаймын. Жеңімпаздарды қаламыздың спорт бөлімі бағалы сыйлықтармен, мадақтама қағаздармен марапаттады. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, бірінші Қараған телеарнасы. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттарымыздың легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, аман сау болыңыздар.